Сәлем достар, біз бүгін отбасымызбен осылай құрдасымыздың тойына шықтық. Бұл үлкен Үміт деген ресторанда болып жатыр. Біз ішке кіріп, құрдастарымызбен столға отырып, тойдың басталуын күтіп отырмыз. Той өте қызықты болады деген үмітпен отырмыз, сеніммен отырмыз. Той басталып жатыр. Биші қыздарымыз ортаға шығып, билеп, тойдың бетін ашып жатыр. Мен осылай біз құрдасымыздың екі ұлын сүндеткен екен, сол сүндет тойына келіп отырмыз. Ұлдарды өстіп таққа мінгізіп ортаға шығарды. Өстіп тақта отыратын ер азамат болсын, мықты азамат болсын, тізгін ұстайтын өте мықты жігіттер болып өссін деген ниетпен ата-анасы өстіп үлкен таққа екі ұлды хан құсатып, аппақ киіндіріп ортаға алып шықты. Құрдастар, ағайын туысқан, жора жолдас барлығы көрімдігін беріп жатыр. Қыздармен осылай барлығымыз тұрып, сықиып тұрып, суретке түсіп алдық. Той өте қызықты болып өтіп жатыр. Биші қыздарымыз әдеттегідей әдемі киімдерін киіп, ортаға шығып, билеп, тойдың сәнін кіргізіп, құстар биін билеп жатыр. Бір уақытта өстіп ортаға қос аюымыз шықты. Бұл кішкентай бүлдіршіндерді ойнату үшін, бүлдіршіндердің көңілін көтеру үшін, тойдың қызықты болуына, тойдың кішкене болса да сәнін кіргізсін деген ниетпен шақырған екен. Өте қызықты болды. Мынау екі мишканың ортасында тұрған менің кішкентай қызым. Бұл екеуінің ортасында қалай тұра қалдым, бұл екеуі қайдан шықты деген оймен аң-таң болып екеуіне кезек-кезек қарайды. Мен мына жақта тұрып, қызыма билесей, кішкене билесей деп қоям. Бұл маған қарайды, біресе мишкаларға қарайды, біресе басқа қыздарға қарайды. Сонымен не керек, кішкене билейін деп шешті қызым. Қолын қозғалтып, аяғын қозғалтып. Бұл кішкентай балалардың ең сүйікті музыкасы ойнап жатыр мына жерде. Менің қызым ұялдау деймін, әкесінің жанына барып, кішкене таныс адамның жанына барып тұрып билейін деп шешті. Сонымен әкесінің жанында тұрып, кішкене қимылдар жасап, аюлардың қайталаған қимылдарын қайталап, солай өзінше көңіл көтеріп тұр. Сонымен қыздармен тағы да суретке түстік осылай. Той өте қызықты өтіп жатты. Бірінен соң бірін ойындарды ойнатып жатты. Ортаға шығып, би билетіп жатты. Біз бұл жерде бас жүлде, бірінші орын, екінші орын дегенде сондай нелерге бөліп, ақшалай тігістер тігіп жатты. Бір уақытта ортаға осылай қыздар шықты. Бұл қыздар енді билейді, ортасында тұрған адам сол қыздардың қимылын қайталайды. Мына әпкеміз енді керемет билейді екен. Қыздардың билеп тұрған қимылдарын барлығын айнытпай келістіріп, керемет билеп жатыр. Мына ағай да жақсы билейді екен. Ортаға бір уақытта осы бір келіншек шықты. Бұл келіншек ерекше, қимылы да ерекше. Қыздардың биін айнытпай салып, тик-токтың жаңағы осы YouTube видеоларды көріп жүретін кісі сияқты. Сонымен мен қошақаным осы ортаға шығып өзінше бір ойын ойнап жүр, жаңағы түскен жарықтармен барлығын қуалап. Сонымен той бітті. Біз үйімізге қайттық.